Қошқарата қалдықтар қоймасында былтыр басталған залалсыздандыру жұмыстары биыл қайта тоқтады. Мердігер компания белгіленген 900 гектар жердің тек 253 гектар аумағын залалсыздандырып, оған 1 миллиард 900 миллион теңгедей қаражат жұмсаған. Ал қалған жұмыстары кейінге шегерілді. Бұл қаражат нарықтағы бағалармен салыстырғанда рекультивация жұмыстарына жетпейді, дейді мамандар. Суммасы 17,5 миллиард болды. Бастапқы ұтып алғанда Мердігердің Павлодар Өзімпорт Мердігер ұтып алды. Конкурс арқылы қазір уақытта на инфляция байланысты 49,5 миллиардқа өсті деп мердігер бізге жобалық сметалық құжаттамасын берді. Мана айтып өтіп кеткендей, біз қазір уақытта республикалық комиссиясын күтудеміз. Қойманың тазарту жұмыстары былтыр басталғанмен оның қаражаты 2017 жылы есептелген. Жұмыстың тоқтаған мердігер сол аралықтағы инфляцияны алға тартып отыр. Қазір мердігер компаниямен жергілікті билік мәселенің шешілу жолдарын қарастырып жатыр. Ал қоймадағы 105 миллион тонна химиялық және радиоактивті қалдықтар ауаға тарай береді. Сондықтан экологтар жұмысты жеделдету керектігін айтады. 365 күннің 300 күнінде жел болады, оның ішінде 100 күні кем дегенде әйтеуір шаңды дауылдар тұрады. Осы шаңды дауылдар мен қалдық қоймасына тасталған зиянды заттар жан жаққа тарайды. Ол шөпке, жан жануарларға, адамдардың бойына сіңе береді. Биыл қаржы министрлігі бастапқы жобада көрсетілген 7 миллиард теңгені бөлуді көздеп отыр. Мамандар жобаның жаңа құны сараптамадан оң нәтиже алғанда ғана рекультивация жұмыстарын жалғастыратынын айтады.